Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен қайтадан Айгерім Фуд. Сіздерге осындай ең оңай салат дайындау тәсілін үйретемін. Ол үшін бізге 3 піскен қызылша, 3 жұмыртқа, 1 кукуруз және картофельный пай керек. Кеттік. Енді сіздерге картофельный пайды қалай дайындауды айтып жіберейін. Ең алдымен 2 үлкен картопты үлкен ірі теркадан өткізіп, салқын суға жуып, жақсылап крахмалын кетіріп, қызып тұрған майға осылай аз-аздан салып, жақсылап вилкамен ашып арасын қуырып аламыз. Сонымен біздің картофель пайымызды дайын болған қағазға түсіріп аламыз. Мінекей осылай алтын түстес қып қуырып аламыз және де бумажный салфеткамызға түсіріп аламыз. Барлық картошканы осылай пісіріп аламыз картопты. Міне барлық картоптарымызды осылай алтын түстес қуырып алдық. Енді ары қаратай салатымызды жинауға көшеміз. Ең алдымен қызылшамызды осылай соломка етіп турап шығамыз. Енді кезекте жұмыртқаны да дәл солай ұзынша етіп турап шығамыз. Қызылшамызды турадық, оны ыдысымызға салдық, жанына жұмыртқаны саламыз. Енді осындай жүгерімізді консервированный қосамыз. Көріп тұрғандарыңызда ешқандай қиындығы жоқ. Тез бюджетный варианттағы салат. Енді картофель пайымызды қосамыз. Көп қоспаймыз, жартысын әсемдеуге, әрлеуге алып қаламыз. Енді кезекте 3 ас қасық, үлкен қасықпен майонез қосамыз. Татымына қарай тұз, қара бұрышын да қосамыз. Енді осылай видеодағыдай жақсылап араластырып, барлық жеріне майонез, тұз, қара бұрышы тиетіндей етіп араластырып шығамыз. Бұл салат өте дәмді қыздар. Қанды көбейтеді, витаминге өте бай, ерекше дәмі. Жасап көруге кеңес беремін. Енді тәрелкемізге жинақтай бастаймыз. Осылай дөңгелек етіп әдемілеп салып, үстіне қалған картофель пайымызды сеуіп шығамыз. Әсемдік әрлік ретінде үйде кез келген нәрсені пайдаланса болады. Мен укроппен көк жуаны пайдаландым. Осымен салатымыз дайын, достар. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Кездескенше сау болыңыздар.